Assalamu alaikum ardaqta lümet. Bu kün tartıbındegi kökekesti meseleler men tüytkülde taqırıptarda talqılaytın jedel jele xabarı. Biz bugünkü taqırıptı aul el tağdır dep atap otırmız. Yağni er qazaqtın temir qazığı sanılatın aul eldin jağdayı turalı suhbat quramız. Däl qazır parlament majlisinin deputatı aul xalıqtıq demokratiyalıq patriottıq partiyası törağasının orınbasarı Anas Baqqojayev bizben tikeli baylanısqa şığıp otır. Кеш жарық. Ассалому алейкум, Анас Ахатұлы. Уа алейкум ассалам. Жедел желі хабарының тұрақты спикеріне айналдыңыз. Сол үшін сізге көп рахметімізді айтамыз. Енді сұхбатқа көшетін болсақ, мәжіліс қабырғасында пленарлық отырыста жуырда осы ауыл тақырыбын арқау етіп депутаттық сауал жолдадыңыз, өткір мәселені көтердіңіз, нақты төтесінен қойдыңыз. Жалпы ауылға үкімет жанашыр ма деп сұрадыңыз. Осы тақырыптан бастайықшы. Шын мәнісінде үкімет жанашыр ма? Қаншалықты мемлекет тарапынан қолдау бар? Негізі бұл жауыр болған тақырып деп есептейді көбісі. Бірақ мен ойлаймын, мына ауыл құрылса, қазақ құдай сақтасын, қазақта құру қаупі бар. Сондықтан да біз соңына дейін ауылдың дамуына, ауылдың сақталуына біз жанымызды салып, соңына дейін күресеміз. Ауыл партиясы бұдан қайтпайды, біздің депутаттарымыз қайтпайды. Енді осы жылдары әр түрлі модельдерді қолдап келді. Үкімет бір ғана сұрақ. Қазір ауылдың қамқоршысы кім? Міне осы сұраққа әлде жауап жоқ. Өткен жолы мен осыны тікелей үкіметке қойған болатын. Егер үкімет өзі таза өзі мен мемлекеттің мойнына аламын ауылдарды десе, онда қазіргі таңдағы бюджеттік айырмашылықты түзеу керек. Қаланың бір адамына шаққанда бюджеттік шығыны ауылдармен салыстырғанда 20 есе арасы. 20 есе, мысалға қала адамына 600 мың теңге бөлініп жатса, ауыл адамына 30 мың теңге бөлінеді. Бұл не деген сұмдық мысалға? Егер біз мемлекеттің мойнына ілінеді десек, ауылдың тағдыры олай болатын болса, теңестіру керек біріншіден. Екінші, біз ауылдарды егер үкіметтікі емес, міне өз күніңді өзің көр дейтін болатын болса, онда біз ауылдың жанашырлары, кәсіпкерлер, ауылдың сол тұрғындары, сол азаматтарға біз нақты қолдау беруіміз керек. Не бұлай, не бұлай, шала жансар жағдайда біз қалдыруға болмайды, біздің құқымыз жоқ онда. Міне сондықтан да біз үкіметті осы бағытқа біз кішкене бұрып, нақты бір жауабын алуымыз керек. Міне қазіргі таңда кәсіпкерлерге көмек бар ма деген әңгімеде кәсіпкерлерге барлық көмек бар, біз арзан несие береміз деген осындай бір стандартты формадағы бір жауаптары бар. Біз оған көңіліміз көншімейді. Ауылда тұратын адамдардың жүзінің біріне ғана жетіп атыр, өкінішке қарай. Қазір ешқандай кепілсіз қолына кетпен күрек ұстайын деген азаматтың барлығына ақшаны қолына беріп, ақша бермесе де құрал жабдығын беріп, жерін бөліп, жұмыс істеуге мүмкіндік беру керек. Міне көмек деген осы. Кешірім өтінемін, эмоционалды айтып жүрмін. Әрине, өте орынды. Анас Ахатұлы, енді осы орайда жалпы ауыл атқамінерлері, ауыл әкімдері осындай мәселелерді шешуге қаншалықты қауқарлы? Жалпы кейінгі жылдары 4-ші деңгейлі бюджет енгізілді ғой. Осы өз-өзін ақтап отыр ма? Жалпы бюджетті біз қаншалықты тиімді пайдаланып жүрміз? Қай деңгейде болса да? Енді қараңыз, бюджетте біріншіден бюджетте ысырап дүние өте көп. Кеше ғана мысалға мен Астана қаласының көшесінде айналдырған 200 метр тас жолды қайта жөндеуге 4 миллиард теңге ақша бөлінді. Сіз сенесіз бе бір жамызда? 4 миллиард деген керемет ақша. Ол біріншіден. Екіншіден, мектеп болсын, денсаулық сақтау болсын, қандай объект болмасын, ақшаны жоспарлаған уақытта 2-3 есе көп салады. Қазіргі таңда осы бюджеттік жоспарлаудың бір проблемасы осы. Менің ойымша, адамдық факторға ешқандай жол бермеу керек. Облыстық әкімдер шын мәнінде үнемдеп тиісті жерлеріне жеткіземін, әр тиінді жеткіземін, үнемдеймін деген ойы болса, менің ойымша бюджеттік мүмкіндіктер талай дүниеге жетеді. Міне мен оған нақты көзім жетеді. Сөзіңіз аузыңызда, Анас Ахатұлы, жаңа айтып отырсыз ғой, мысалы кейде болады бірдей жоба, бірақ та құны әртүрлі. Енді құны әртүрлі, соны айтып отырмын. Мысалға мектеп, Ақмола облысының Жарқайын ауданында бір сұват деген ауыл бар. Ол жердегі мектептің күрделі жөнделуіне 434 миллиард теңге бөліп қойған. Біз оған облыс әкімінің орынбасарымен хабарласып, Павлодардағы Екібастұздың маңында 150 миллион теңгеге 100 балалық мектеп, бір қабатты 100 балаға арналған бастауыш мектеп
150 milyon tengеге салынганын көзүн сукуп туруп көрсөттүк. Мына энди ауылына кайтты 434 миллионга мектеп де бала бакча да аны жылытатын арнайы инфрақұрылым да жасауга болот мына. Оган өздөрүнүн көздөрү абдан жетти. Сондуктан да 1 миллиард 200 миллион деген мектептерге азыр биз карайбыз, аң-таң болабыз. Ол жоспарлардың барлығы 2-3 есе көп салынған, мен сізге айтайын. Міне осындай сұрақты біз қоюымыз керек, доғаруымыз керек. Ана Сахатұлы, енді ауыл тағдыры, ел тағдыры деп тақырыпталып отырмыз ғой. Осы орайда енді ауылдың гүлденуі, өркендеуі ол әрине еңбек адамдарына тікелей байланысты. Шаруа қожалықтары болсын, осы шаруалардың жағдайын қаншалықты жасап отырмыз. Болмаса, мына ауыл шаруашылық өндірістік тұтыну кооперативтері, осы кооперативтерге жұмылу үрдісі қалай жүргізіліп жатыр? Өзіңіз айтқандай, әлгі ортақ өгізден оңаша бұзау артық деген қағидатты қалай біз бұза аламыз? Міне, дұрыс айтасыз. Міне, қазір қараңыз, ауыл аманаты деген бағдарлама мен 5 миллион теңге 2,5% беріп жатыр. Өзіңіз ойлаңызшы, 5 миллион теңге деген не? Бір адам ары кеткенде бір қорасын толтырар. Дұрыс па? Ол ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы керек әрине. Бірақ 5 миллионнан бірнеше адам бірігіп 50 миллион болсын, 100 миллионлық жақсы бір дүние жасап, өндірістік бір шын мәнде қуаттылығы бар, экономикалық рентабелділігі жоғары, шын мәнде жақсы бір дүние жасап шығаруға болады ғой. Ал енді ондай дүниеде өкінішке қарай ауыз біршілігі мықты деген еліміз кішкене біріге алмай жүр, өкінішке қарай. Міне сондықтан да мен өткен жолы осы ауыл аманаты бағдарламасының ішіне кооперативті құрған жағдайда жарна ретінде жаңағы алған несиені 5 миллион теңгені жарна ретінде құюға мүмкіндік беру бойынша өз ұсынысымды бердім. Иә. Оған малды ғана алдырта бермей 10-20 адамды біріктіріп шын мәнінде жақсы бір ортақ дүние жасап бір ауыл бір өнім деген концепциямен алға қадам басуға болады шын мәнінде. Ана Сахатұлы, тағы бір мәселе, оны енді өзіңіз тікелей айтып өткір көтеріп жүрсіз. Жалпы шаруалардың енді мал баққасын жерде оны сату керек болады. Осы тұрғыда мал өнімдері жүн болама, тері болама, еттей болама бір кепілді түрде сатып алатын қорма, корпорация болу керек деп мемлекет тарапынан. Иә, болу керек. Ол сауал көтергеннен кейін азық-түлік келісімшарт корпорациясының басшысы Асылхан Жубашев менімен хабарласты. Екеуміз енді осы бір мәселені қолға алып, бір пилоттық жоба жасаймыз деп шештік. Құдай қаласа, алдағы уақытта бір 20, мүмкін 50 миллион теңгенің шамасында болар бір жоба дайындап, осы ауылдағы кооперативтер мен қаладағы кооперативтік дүкен құрып, сол екеуін байланыстыру арқылы шын мәнде қала тұтынушыларына ауылдағы шаруаның, ауылдағы азаматтың тікелей өнімі соған түсетіндей қылып біз жасаймыз деп бел будық. Енді алдағы уақытта ол қалай қолымыздан келеді өзімізге байланысты. Сондықтан да әлі осы жоспарымыз бар. Дұрыс айтасыз. Жалпы ауыл шаруашылық тауар өндірушілері мен тұтынушыларды тікелей байланыстыратын уақыт әлдеқашан жетті ғой. Екі ортадағы алыпсатарлар, делдалдар барлығын құртып бітті енді шынын айтқанда. Енді мемлекеттік сатып алу. Бірге мырза, кешірім өтінем, сіз 4-ші деңгейлік бюджет туралы айттыңыз. Мен енді бір нәрсе айтайын, қараңыз. Біз енді барлығын үкіметтің мойнына да іле алмаймыз. Енді шамасы жете бермейді ғой. Сондықтан да кейде мынандай да бір ой келеді. Біз үйдің мүлкіне қанша төлейміз? Қазіргі орта есеппен ауылдағы бір үйге мүліктік салық 300 теңге. Жылына 300 теңге деген қалай ойлайсыз, Біржан мырза? Көп па, аз ба? Менімше ол өте аз. Қазір 4-ші деңгейлік бюджет деген не? Үйдің мүлкінің салығы тікелей сол ауылдың қалтасына түседі. Ол ана ауданға да жетпейді. Сондықтан да егер осы салықты көбейтсе, менің ойымша ауылдың бюджетінің қалтасына қазір орта есеппен 6 миллион теңге түседі дейік. Сол 6 миллионның өзі жеткіліксіз. Ауыл әкімі ауылдың жыртығын жамаймын десе, кем дегенде 20-30 миллион теңге керек. Міне оны қалай көбейтеміз? Сондықтан да осындай мүліктік салықты мүмкін көтеру керек шығар. Міне осындай да ойда болуымыз керек. Бірақ халықтың қалтасында тым ауыр түспес үшін Қазақтелеком мысалға интернет бағасын біз түсіруіміз керек. Мысалға бір айға бір үй 7000 теңге төлейді орта есеппен. Бір жылда ол 80000 теңге. Осы 80000 теңгені біз түсіртіп жылына ары кеткенде 15-20000 теңге төлетсек, қалған үнемделген 30-40000 теңгені ауылдың бюджетіне қалатын болса мысалға, менің ойымша талай дүние өзгертуге болады деп ойлаймын.
Өте орынды, Анас Ахатұлы. Енді мемлекеттік сатып алу туралы заң жобасы қызу талқыланып жатыр. Сондықтан осы бағытта тағы да қайталап ой-пікірімізді толықтырсақ ешқандай артық болмас. Бір сұхбатыңызда өзіңіз айттыңыз, әсіресе кішігірім ауылдық жерлерде сол бір кішігірім жобаларды жергілікті сол ауыл тұрғындары, ауыл кәсіпкерлері жүзеге асырғаны дұрыс болады. Қай жағынан алғанда да тиімді болады деп. Ол ұсынысым әлі де актуалды. Заң аясында осындай мен ұсынысты енгізем, ол үшін күресем. Менің бұл ойым былай. Тендер дегенде ана алыстағы ауылдың елді мекеннен келіп кәсіпкер ұтпау керек. Сол жердің проблемасын білетін азамат өзі кәсіпкер ретінде өз ауылдастарын жұмысқа алып қолынан келетін дүние. Сондықтан да біз соны ең алдымен соны біз қамтамасыз етуіміз керек. Сондықтан да ең бірінші ретте сол ауылдың ауылына қажет дүние қызметіне жұмыс сол жерлердегі қауымдастықтың қатысуымен сол жердегі кәсіпкерлерге бұйыру керек ең алдымен бірінші ретте. Егер кәсіпкерлер табылмаса, одан кейін көрші ауылдар болмаса, о аудан немесе облыс деңгейінде іздесін. Бірақ оңтүстік Қазақстан облысына сонау Өскеменнен келіп қызметін атқарып кеткен деген дүниені біз жол бермеуіміз керек. Бұл өте дұрыс нәрсе емес. Оның ары-бері шапқылаудың өзі қаражат. Оның өзі шығын мысалға. Біз үнемдеуіміз керек кішкене. Анас Ахатұлы, енді заң жобасы жөнінде айтып қалдық. Тағы бір президент жуырда қол қойған бұл қоғамдық бақылау туралы заң. Енді бір-бірімен үндесіп те жатыр деп айтуға болады ғой. Өйткені қанша дегенмен ауылдық жерде, аудандық деңгейде түрлі салада құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатса, я болмаса басқа да бағыттарды қоғамдық қадағалау ісі жасыратын жоқ, кемшін түсіп жатыр. Енді мына заң жаңа деңгейге көтереді деген сенім мол. Осы заңның артықшылықтары туралы айта кетсеңіз. Артықшылықтары өте жақсы артықшылықтары бар. Президентімізге рахмет. Қасым Жомарт Кемелұлы мына қоғамдық белсенділікті арттыру жұмысында үлкен бір қозғау күш салып жатыр. Соның бірі мына қоғамдық бақылау деген заң. Бұл заң енді не береді? Сіз бен біз егер аудандағы, облыстағы мекемеге, мемлекеттік мекемеге біздің көңіліміз көршімесе, онда біз бірнеше адам бірігіп ұйымдасқан бір топ ұйымдастырып, бастамашыл топ, сол мекемеге алдын ала хабарлар береміз. Міне осындай күні біз осындай мәселемен кеп тексеру жұмыстарын жасаймыз деп. Сол кезде ол мекеме бізді кіргізіп, толығымен біз заңды түрде бүкіл жұмысын бастан аяқ бақылап шығуымызға мүмкіндік береді міне. Егер бақылаудың нәтижесінде біз белгілі бір талаптарды қоятын болсақ, ол мекеме ол талаптарды орындауға міндетті. Егер ол орындай алмайтын болса, онда бізге неге орындай алмайтынын айтып, негіздеп беру керек. Екінші жақсы бір тұсы, петиция деген дүние пайда болды. Петиция деген тікелей жергілікті жердегі болмаса үкіметтің тікелей қарауына түсетін құжат, ресми құжат. Осы бір қоғамдық бір процестерге, бір үкіметтің шешіміне егер қарсы қауым пайда болатын болса, онда ереуілге шықпай-ақ өздерінің талаптарын қағазға түсіріп, тиісті қолды жинап жіберетін болса, оған да ресми түрде реакция беру керек. Міне осы заң осындай мүмкіндіктерге жол ашады. Бәрекелді, енді қай мәселеде көшеде емес кеңседе шешілгені дұрыс қой. Осы петиция туралы айтып қалдыңыз, тағы бір осы бағытты тарқатып айтсақ, енді жасыратын жоқ, осыған дейін енді көпке топырақ шашпаймыз. Дегенмен кейбір әлеуметтік желідегі әсіре белсенділер осы петицияны еріккеннің ермегі қылды ғой, қитетсе қол жинап. Енді осыны бір интернет платформа болады арнайы, және қандай бағыттарда, қандай мәселе бойынша петиция жариялауға болады, сол бағыттар нақтыланды. Жалпы мысалы аудандық, облыстық, үкіметтік деп үш деңгейде қаралатын болды. Осы бағытта тоқтала кетсек. Енді оның механизмдерін үкімет заң актілерінің заң қабылданған соң тиісті актілерінде ережелерін бәрін бекітіп жатады. Бірақ электрондық платформа ұйымдастырылған, ол бар. Аудандық деңгейде шатаспасам 2-2,5 мың қол жиналу керек. Облыстық деңгейде 5 мың, қалаларда 50 мың. Мегаполистерде 50 мың. Сондықтан енді соңғы Алматы қаласының әкімі жұмыстан кетсін деген петиция, есіңізде ме? Осындай петицияға қол қойылған болатын. Білмеймін, оның тағдыры немен аяқталды. Бірақ дәл осы заң қабылданғаннан кейін енді осындай заңды күшке ие болады. Сондықтан да менің ойымша қоғамдық белсенділік өте жоғары болу керек. Ол қай мәселе болмасын, қарсы топ бар ма? Қарсы топтың уәжін тыңдауға мемлекеттік органдар міндетті. Сондықтан да ол 3 мың адам болсын,
10 000 adam bolsun özünün vəzin yazıp koldaşlarını tabatın bolsa resmi türde oğan cevap beru kerek. Sonda memleket pen koğamın arasında nakta baylanız esteşu memleket sayasat iske asat degen osu mine. Ана сахатлы тағы бір жағымды тұсы деп айтуға болады. Мысалы, әскердегі балаларының тыныс-тірлігінде ата-аналар барып, аяқтай барып көре алатын болды. Көре алатын болды. Иә, бұл өте былай салғылас көп салғыласқан тұсы заңның. Шын мәнінде мемлекет ана қорғаныс министрлігі бізге айтты, бұл болмайды. Себебі аналар, ата-аналарды біз онсыз да әскери бөлімшелерге кіргізіп жүрміз. Олардың өзінің қауымдастығы бар деп Biz айттык депутаттар айтты жоқ. Бұл Жаңбыршин Мырзаға рахмет. Ел Жаңбыршин деген депутатқа өте үлкен жұмыс атқарды. Тұрып алды табандылық танытып. Кез келген әскери бөлімшеге ата-аналар кіріп, тұрмыстық жағдайын көріп, не тамақ ішеді, қалай қарайды, тәртібі қандай қадағалап шығуына мүмкіндік береді. Заңды түрде соны бекітіп тастады. Өте жақсы түсі заңның. Бұдан бөлек, бұрын-соңды енді ашығын айтайық, көп қай деңгейдегі депутаттың болсын, басқа да құрылымның болсын көп тісі бата бермейтін мекемелерді де қадағалау нысаны ретінде нақтыланды заң бойынша. Атап айтсақ, мысалы, Самұрық-Қазына, ұлттық әл-ауқат қоры мен оған еншілес компаниялар, болмаса Назарбаев зияткерлік мектептері мен басқа да дербес білім беру ұйымдары да қоғамдық бақылау нысанына жатқызылды. Бұл да бір оң өзгеріс сияқты. Жатқызылды. Жоқ, енді ол жақсы ғой. Мысалы, көрдіңіз бе? Бұл кеше ғана біз Қазақстан темір жолының мәселесін көтердік. Қазақстан темір жолыны бұл компания ұлттық деп аталғаннан кейін олардың түсетін әр теңге пайдасы мемлекеттік бюджетке қайту керек. Міне, ал енді қараңызшы, олар жыл сайын дамудың орнына бюджеттік ақша сұрай бастады. Бізге анау керек, бізге мынау керек. Мен кеше ғана айттым. Сіздердің әр станцияңызда ортақ пайдаланатын жолдар бар. Ол жолдарды станцияның бюджеттің КТЖ-ның мойнына іліп қойған. Ал енді пайда жағын жергілікті станциялардың басшылары қалтасына салып отыр. Міне, осындай нақты коррупциялық фактілер өте көп, мен сізге айтайын. Міне, сол болмас үшін қоғамдық бақылауды күшейту керек. Міне, осындай заңды пайдаланып, осындай мекемелерде нақты жұмыс атқарсақ, сонда ғана түзеледі. Бұл бір күнде өзгеретін нәрсе емес. Қоғам болып, азамат болып, біз осы белсенділігімізді танытуымыз керек деп ойлаймын. Өте орында, ана сақатылы, жаңа айтуыңыз орынды, шын мәнісінде еліміздің барлық облысында тұтас республика бойынша қызмет көрсететін осындай монополист компаниялардың мәселелерінде парламент мәжілісіндегі 8-ші шақырымдағы депутаттық корпус тиянақты, мұқият, өткір қарап жатқанына куәміз, ризамыз. Енді ауыл тақырыбын тағы да жалғастыратын болсақ, мына саяси реформалар ауыл елді мекендерге де оң өзгерісін әкеліп отыр. Атап айтқанда, мына ауыл әкімдерін халық тікелей сайлауға көшті. Биыл енді, мысалы, 5-ші қарашада аудан әкімдерін сайлайтын болдық. Осылар да билік пен, мысалы, халық арасындағы бір жаңа саяси мәдениетті қалыптастыратын сияқты. Мен кәміл оған сенемін. Шын мәнінде сайланған азаматтар өзінің электоратын алдында жауапты болады. Сондықтан да 5-ші қараша күні болатын сайлауға бәріміз барып қатысуымыз керек. Біз ауыл партиясы ретінде көптеген 5 облыста аудандық әкімдікке өз кандидатураларымызды бердік. Қазір тығыз жұмыс атқарылып жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, егер осы 45 аудан әкімі шын мәнінде сайланып, біз бір жылдан кейін нәтижесін салыстыратын болсақ, басқа әкімдермен бірталай оң өзгерістерді біз байқаймыз. Сондықтан да үйде отыра бермей, өз ауданыңызға сіз өзіңіз жауаптысыз, әр азамат. Сондықтан да барып, өзіңіздің таңдауыңызды жасаңыз. Бұл республикалық референдум, болмаса республикалық сайлау емес. Бұл өзіңіздің ауданыңыз тікелей сізге қатысты жергілікті жердің мәселесін шешетін әкімдік. Сондықтан да осыған белсенді қатысу керек, құрметті азаматтар. Міне, жайық өңірінің азаматтарына айтатыным, иә. Иә, әрине, ел өміріндегі елеулі оқиға, енді тәуелсіздік тарихындағы тұңғыш сайлау. Сондықтан бұған да азаматтар, жерлестер, жалпы қазақстандықтар бейжай қарамайды деген үміттеміз. Енді ана сақатылы бізге берілген уақыт аяқтала келді. Осы тақырыпқа жалпы ауыл тақырыбына болмаса өзіңіздің көтеріп жүрген депутаттық сауалдарыңызға байланысты тағы да алып қосарыңыз болса хабар соңында. Иә, мен айтайын дегенім, мына ауылды мәселелерді әрине біз көп талап етеміз. Дегенмен де барлығы ақшаға байланысты. Сондықтан мен сіздерге айтарым, құрметті Батыс Қазақстан өңірінің мәслихат депутаттары, ерінбей бюджетті бекіткен кезде әр тиынның қайдан қалай қалыптасатынын көтеріп, салыстырма ретінде көздерін шұқытып көрсетіп,
Міне, шын мәнде ысырапқа жол бермесек, кем дегенде бір 20-30% ақша үнемдеп, 20-30%-ға мүмкіндік пайда болады қосымша. Со осы жағын біз ұмытпай, кішкене белсенділік танытуымыз керек. Осындай өтінішім бар мәслихат депутаттарына. Көп рахмет, Анас Ахатұлы. Бізбен үнемі тұрақты байланыс орнатып жүргеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет. Ел алдындағы еңбегіңіз жемісті болғай. Жақсы, рахмет сізге сәт. Қадірлі телекөрермендер, осы тұстан тізгінді тартамыз. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.